Assalamu alaikum qazaq eli. Eurasia birinci arnasında basti jañalıqtar akhbarattardıñ aytamanı ğalım Kelmen Äwel Alkıssasından bastayın. Hujatta bar, elde joq, qağazda bar, jerde joq. Jaña premier-ministr eski hükümettiñ eskerusiz qaldırğan kemşiliklerin jipke tizdi. Bul mäsele hükümette bir neşe ret qaraldı, biraq äzirge naqtı netije joq. Olcas Bektenov qattaşulı. Bul Smaylov komandasının salgırttığı mı? Jambılğa gelgen Kıtaylıktar adırda kaldı. Tötönçö jağday hizmeti adasıp ketken körşülerimizdi kutkarıptı. Olar Kazak dalasından ne izdep jür? Kutkarılgandardın aytuınşa tavul aymakta jol talgamaytın kölükleri kalın karga batkan. Namazkandardın nazarına 1-ci Naurızdan bastap namaz uaqt özgürüt. Uaqt beldeuinin artka jılжуу biraz salağa asir etti. Sağat ausat dep egofta istemey jatır. Ulttık kaupsizdikke kater töndürüt. Президент әскери әлеуетті нығайтып, дайын болуды тапсырды. Еліміздің қауіпсіздік кеңесі не талқылап жатыр? Ол қандай қауіп? Алматыда автобус өртеніп кетті. Абырой болғанда ішіндегі жолаушылар дер кезінде сыртқа шығып үлгерген. Оқиға бүгін сағат 11:45-те Қарасу ықшамауданында болды. Адамғалық толы қоғамдық көлікті құтқарушылар әрең сөндірді. Сөйтсе автобуста сымдардың тұйықталуынан өрт шығыпты. Конкретно прям говорит, скажи. Кабылданган жедел шаралармен өрт келген сәттен бастап 7 минут ішінде 10 шаршы метр қамтыған аумағында жойылды. Оқиға орнына Алматы қаласының төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамынан 10 адам және 2 бірлік техника тартылды. Абырой болғанда зардап шеккен адамдар жоқ. İtterdi örtegenderdin videosu jürttüğün jağasını ustattı. Mұn әлеуметтік желіге маңғыстаулық блогер жүктеген. Videoda Ақтау қаласының табыргесінде жанып жатқан жануарлардың өліксесі ұстасып алынған. Оны көрген тұрғындар шағымдарын жазып жатыр. Оған қоса қала маңында өртелген иттердің түтінінен айналаға жағымсыз иіс тарайтынын айтқан. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасындағылар өз әрекеттерінің тиісті нормаларға сәйкес атқарылғанын мәлімдеді. Бұл жерде халықтан түскен өтініш негізінде есебінде адамға агрессиялық көрсеткен қауіп төндіретін иттер ғана ауланып, бұл жерде жансыздандыру жұмыстары жүргізілген. Арнайы қарапайым шұңқырға бетірме шұңқырға көміп, өртеп көміп жұмыстары мен айналысқан. Бұл жерде тек қана мына агрессия көрсеткен құлағында сырғасы жоқ және қаңғыбас İttir olan joylu otur. Қытайлық инвесторлар Қазақстанға келіп, қар құрсауында қалып қойды. Олар Жуал ауданына жел станциясын салатын жер іздеп келіпті. Алайда жарты метр жауған қардан көліктер сайға түсіп кетіп шыға алмай қалады. Аязды күні айдалада қалған 4 Қытай азаматы құтқару қызметіне өздері хабарласқан. 2 күн бойы тоқтаусыз жауған қардан Жуалыда жалпы 7 адам құтқарылды. Төтеншеліктер оларды Бауыржан Момышұлы ауылына жеткізіпті. Медициналық көмек қажет болған жоқ. Құтқарылғандардың айтуынша таулы аймақта жел станциясын орнатуға болатын. Ықтимал орындарды қарау барысында жол талғамайтын көліктері қалын қарға батқан. Оңбай кетейін әртіссің. 50 жастағы азамат алматылықтарды қайран қалдырды. Бірақ Бұқараның талқысына түскен оның өнері емес, бетпақтығы. Шырттай киініп шіренген ер адам жергілікті компаниялардың біріне талтаңдап кіріп өзін қаладағы салық инспекциясының басшысы ретінде таныстырыпты. Сөйтіп Астанаға бара жатқанын айтып, кәсіпкерден 5 миллион теңге бопсалаған. Алайда күдіктенген қызметкерлер дереу полицияға хабарласқан көрінеді. Оны естіген әккі қашып кетіпті. Кейін оның салық өкілі емес, ертегісімен елді елтпек болған айлакер екенін мемлекеттік кірістер департаменті растады. Күдіктіні қазір тәртіп сақшылары іздеп жатыр. Алматы қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті қызметкермен байланысты бопсалаудың болжамды жағдайы туралы желіде таралған ақпараттың жалған болып табылатынын және шындыққа сәйкес келмейтінін хабарлайды. Сондай-ақ нақтылай келе, бізде аталған оқиғаға байланысты қызметкер жұмыс жасамайтынын хабарлады етеміз. Осындай жағдайлар туындаған жағдайда одан әрі тергеу жүргізу үшін Алматы қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаментіне хабарлауларыңызды сұраймыз. Ұлттық қауіпсіздікке қауіп төндіретін сын-қатерлерге талдау жасау қажет. Қауіпсіздік кеңесінің отырысын өткізген мемлекет басшысы осылай деді. Президент жаһандағы геосаяси жағдай күрделенген сәтте еліміздің экономикасы мен әскери әлеуетін нығайтуға жет екенін алға тартты. Сондай-ақ ол үкімет пен барлық мемлекеттік ведомство Бұқараның және тұтас мемлекеттің қауіпсіздігін басты назарда ұстап, түрлі қатердің алдын алу шараларын дайындауды ұмытпау керектігін ескертті.
Жаңа Қазақстанда намазды да жаңа уақытта оқимыз. 1 наурызда сағат ауысуына байланысты мұсылман парызының да мерзімі өзгеретін болды. Ал пойыз бен ұшаққа ертерек билет алып қойғандар қайтеді? Әлі 1 сағатым бар деп жолдан қалып қоймай ма? Келесі сюжетте түсіндіріп айтамыз. 2 күннен соң елімізде жаңа уақыт белдеуі енгізіледі. Алайда тұрғындар бұл өзгерістен әлі де болса толық хабардар емес. Әсіресе ұшақ пен пойызға алдын ала билет алып қойған жолаушыларда енді билет уақыты қалай өзгереді деген сұрақ мазалайды. Бұл мәселені шешу үшін Қазақстанда әуе рейстеріне қатысты жедел желі іске қосылды. Осы арқылы әркім өзіне қажетті ақпаратты ала алады. Ал байланыс нөмірлер әр әуе компанияның арнайы сайтында көрсетілген. Көлік министрлігі Қазақстандық және шетелдік авиакомпаниялардың қатысуымен кеңес өткізді. Сондай-ақ бірыңғай уақыт белдеуіне көшу мәселесі бойынша әуежайлармен байланысты. Кеңес қорытындысы бойынша авиакомпанияларға жолаушыларды уақытылы ақпараттандыру бойынша жұмысты ұйымдастыру тапсырылды. Бүгінгі таңда авиакомпаниялар авиабилеттерді сату жүйесіне түзетулер енгізу бойынша техникалық жұмыстар жүргізді. Жолаушыларға рейстің уақыттарын нақтылау үшін авиакомпанияның әуежайлардың анықтамалық қызметтеріне, сондай-ақ қосымшаларға жүгінуге кеңес береміз. Пойызбен қатынайтын жолаушылар да алаңдамаса болады, өйткені Қазақстан темір жолы компаниясы тұрғындарға пойыздардың жөнелтілу уақыт туралы SMS хабарлама жібереді. Сондай-ақ тегін жедел желі және мекеменің жеке Telegram каналы арқылы қалаған сұрағыңызға жауап алуға мүмкіндік бар. Жолаушылар пойыздарының қозғалыс кестесі Қазақстан Республикасында енгізілген бірыңғай уақыт белдеуіне сәйкес жаңартылған. Наурыз айында пойыздар жаңа кесте бойынша жүреді. Бұл билеттерде де ескерілген. Ең бастысы жолаушылар өздерінің сағаттарын бірыңғай уақыт белдеуіне сәйкес ауыстыруы керек. Билеттер biletrelois.kz сайтында және вокзалдың билет кассаларында сатылады. Анықтамалық ақпаратты 1433-тегі нөмір арқылы алуға болады. Бірыңғай уақыт белдеуіне байланысты енді елде құлшылық ету уақыттары да өзгереді. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы берген мәліметке сәйкес 29 ақпаннан 1 наурызға қараған түні намаз кестесінде ерекшелік болады. Қазақстан бойынша уақыт белдеуі ауысқан сәтте намаз уақыттары да автоматты түрде өзгереді. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ресми муфтият.kz сайтындағы намаз кестесінен өздеріңізге қажетті ауыл мен қаладағы намаз уақыттары жайлы мәліметтерді алуға болады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ресми сайтынан. Бұдан бөлек жаңа өзгеріске сәйкес елде e-gov.kz порталы уақытша істемейді. Себебі жүйеде 29 ақпан сағат 22:00-ден 1 наурыз түнгі 2-ге дейінгі аралықта техникалық жұмыстар жүргізіледі. Сондай-ақ e-gov mobile, e-notariat, техникалық бақылау, e-өтініш секілді жүйелер де жұмысын тоқтатады. Осыған сәйкес басқа да ақпараттық жүйелер мен мемлекеттік дерекқорлар уақытша қолжетімсіз болуы мүмкін. Ақан Иғлам, Иманбек Нұрғали, Еуразия, 1 арнасы. Ысқырғы жер жарған жобалардан нәтиже жоқ. Бүгін үкімет басшысы әкімдіктер мен министрлерді сынға алды. Жаңа премьер Олжас Бектеновтің сөзінше, ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында салынуға тиіс 309 нысан аяқсыз қалған. Ал денсаулық сақтау министрлігі мен жергілікті әкімдіктер қаржыландыру мәселелерінің есеп-қисабын шешуге асығар емес. Тіпті құрылыс жұмыстары наурыз-сәуір айларында басталып кетуге тиіс жобалар әлі күнге дейін қағазда да шешілмеген, дейді премьер. Әлі күнге дейін көпбейінді орталық аудандық ауруханаларды күрделі жөндеу жұмыстары басталған жоқ. Сондай-ақ оларға медициналық жабдықтар сатып алу ісінде де жағдай мәз емес. Министрлік олардың есеп-қисабын жүргізген де жоқ. Қазіргі таңда 239 объектінің жобалық құжаттамасы дайын, оның 109-ы бойынша ғана мердігер компаниялар айқындалды. Қалғандары әзірге нақты істен гөрі жалаң сөз күйінде қалып отыр. Үкіметте сондай-ақ Астана агломерациясын дамытудың кешенді жоспары мақұлданды. Қала әкімі Жеңіс Қасымбек елордадағы көші-қон ағындарын реттеу үшін шаһар кіреберістерінде көлік реттеу пункттарын орналастыру көзделгенін мәлімдеді. Бұдан бөлек Ақмола облысының әкімдігі мен агломерацияға кіретін елді мекендерді бірігіп дамыту бойынша іс-шаралар қабылдап жатқанын айтты. Елорда мектептері мен колледждеріне Астана қаласының жақын маңдағы елді мекендерден 10 мың астам бала күнде келіп кетеді. Оқушы орындарын тапшылығы мәселесін шешу үшін облыспен шектесетін тұрғын алаптарда осы жылы 3 мектептің құрылысы аяқтау жоспарлануда, оның 2-і жайлы мектеп жобасы аясында. Әрқайсысы 2000 орынға арналған. Әлім білмеген әлек, Ақтаудағы жалғыз кәсіби футбол клубы шетелдік ойыншылар мен бапкерлерді шақырамыз деп шаш-етектен қарызға батты. Каспийдің бүгінгі берешегі 1 миллиард теңгеге жуықтаған. Соңғы рет өткен жылы еліміздің жоғарғы лигасында доп тепкен футболшылар әлі айлықтарын да ала алмай жүр. Сол себепті клуб Премьер-лигада ойнау құқығынан айырылған еді.
Осыдан кейін аудиттық тексеріс жүргізген мамандар бірқатар заң бұзушылықты анықтапты. Енді бірінші лигада ойнайтын ұжым инфрақұрылым жоқ деп жергілікті билікке қайтадан алақан жайып отыр. Барлық ойындарды биылға Жаңаөзен қаласына ауыстырып отырмыз. Жаңаөзен қаласына алаңына. Енді көріп отқан шығарсыз, енді алаңның өзі тозған. 2017-те салынған алаң. Жақсы нәтиже үшін жақсы алаң керек футболшыларға. Әр спортқа өзіңіз білесіз. Жүгіру болсын, ол не керек? Беговой дорожка керек. Күрішшілерге оларға мат керек. Футболға алаң керек. Шетелдік легионерлерді тартамыз деп ауыз күйген клуб басшылығы қаржыны үнемдеуге көштік дейді. Бірақ 1 миллиард теңге берешек әлі де мойындарында. Ол да жергілікті қазынаға едәуір салмақ түсіруі мүмкін. Енді ақтаулық команда өңірдің жас ойыншыларын тартып, төменгі лигада бақ сынап көрмек. Ол үшін клуб басшылығы инфрақұрылымды күрделі жөндеуден өткізу қажеттігін айтып отыр. Қаладағы жас қыран стадионының жөндеу көрмегеніне 5 жылдан асқан. Футбол алаңдарын қалпына келтіру үшін қанша қаражат қажет екені де әзірге белгісіз. Енді жерді заңсыз берген әкімдер түрмеге отыру мүмкін. Ал аурухана мен мектеп салынуға тиіс учаскелерге сиқырлы жолмен бизнес орталықтар немесе үйлер түсіп кетсе, сол жердің атқамінеріне тықыр таянады. Сосын телімді табыс көзіне айналдырам деп жалға алып ап, бірақ талай жыл түк бітірмей жүрген жандарда қатаң жазаға тартылады. Жерге иелік етудегі жаңашылдықтарды Серік Дәрменұлы жеткізсін. Байзақты Қуат Тоқбергенов ата кәсіппен айналысып жүргеніне 10 жылдан асыпты. Төрт түлікті бағуға ауылда жайылым жер тапшы болғандықтан оларды қорада ұстауға мәжбүр болған. Енді бұл мәселе оңтайлы шешіліп, қазір мал басын көбейтуді көздеп отыр екен шаруа. Бұрынғы таңда малымызды өзіміздің ауламызда ұстап, жайылым жер тапшы болғаннан кейін жайылым өте қиындық туғызатын. Бірақ қазіргі таңда жайылым жердің ұлғаюы мәселесі шешілгендіктен ауылымызды малымызды жайуға емін-еркін жағдай туып, малымыздың да қоңы жақсарып, өте жақсы жағдайда отырмыз қазірдің да. Ауыл әкімінің айтуынша елді мекенге жайылым жер әлі де жеткіліксіз. Бірақ бұл тығырықтан шығудың басқа да жолдарын қарастырып жатқан көрінеді. Мал басына шығатын болсақ, бізге әлі 1567 гектардай жер қажет болып туындайды. Енді ондай жерді табу әрине мүмкін болмаған жағдайда, біз енді мынау мал бордақылау алаңшаларын соғып, жерді жаңағы шаруа қожалықтарымен бірлесіп меморандум мақсатында егістерін жинап алғаннан кейін малды жаю сондай әрекеттерге көшіп тығырықтан шығу жолдарын жасап жатырмыз. 30 жыл ішінде заңсыз берілген жерлердің саны белгісіз. Мәжілісмен Бақытжан Базарбековтің айтуынша, жергілікті әкімдер түрлі айлаға барып, жерлерді оңды солды талам таражға салған. Мысалы, әлеуметтік нысан салынуы тиіс аумақтарда жеке тұрғын үй, көп қабатты баспаналар бой көтерген. Қазір қаулылар жойылып, жер телімдері мемлекетке қайтарылып жатыр екен. Бірақ бұған қарсы тараптар көп көрінеді. Олар ірі құрылыс компаниялары, ықпалды кейбір шенділер. Ескі Қазақстан өкілдері инспекторларға қысым көрсетеді. Себебі жер аманаты комиссия аясында біз тексерісті инспекция арқылы ашамыз. Әрбір өңірде өзінің жер ресурсын басқару департаменттері бар. Сол инспекторлар тексеріс біздің арызымызды уже алып, тексеріс ашқанда инспекторларға жан-жақтан қысым көрсетеді. Бизнестің тарапынан өтірік тексерісті ашпай қояды. Тексерісті ашса инспекторларды жан-жақтан әкімдіктер тиісіп қысым көрсетіп отырады. Елімізде 2 жылдың ішінде заңды бұза отырып берілген және пайдаланбай жатқан 10 миллион гектар жер мемлекетке қайтарылған екен. Енді жерді жалға алған шаруаларға да заң қатаңдатылады. Яғни алған жеріңізді бұрынғыдай 3 жылдың ішінде емес, 1 жылда мақсатты пайдаланбасаңыз айыппұл төлейсіз. Одан қалса, қара тізімге кіріп 10 жылға дейін конкурстардан шеттетілетін боласыз. Сондай-ақ көз қысты, бармақ басты әрекет жасаған әкімдер темір торға тоғытылуы мүмкін. Заңсыз берілген немесе оның жердің мақсатын келісімсіз өзгерткен жаңағы жергілікті атқару органдарының қызметкерлеріне де басшыларына да біз енді шара қолдануды мәжбүр болып отырмыз. Бұл жерде егер де алғашында 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде штраф беріледі. Одан кейін бір жылдың ішінде тағы да қайталанса, бұл жерде тағы да бұл айыппұл көлемі 2 есе өседі. Бүгінде республика бойынша заңсыз беріліп кеткен көп жер учаскелері анықталып, мемлекетке қайтарылып жатыр. Солардың бірі Каспий теңіз жағалауындағы көрікті 3,5 мың гектар жер телімі. Прокуратураның тексерісімен заңсыз берілген анықталып, сотқа жолданған екен. Ал Жетісу облысының прокуратурасы мемлекетке 58 мың гектар жерді қайтарған. Ал жер аманат комиссиясының мүшелері: «Мұнымен тоқтамаймыз. Жұмыстар әлі де жалғасатын болады» дейді. Серік Дәрменұлы, Айтуған Бағланов, Еуразия, 1 арнасы.
3 күнде мал урлаган 94 адам колга түстү. Аукумда операцияны жүргүзүүгө 4000 аса полиция кызматкери менен ауыл чарбачылыгы башкармаларынын 400 маманы жумулдурулган. Барымташылар жайылымда жүргөн 4 түлүктү тиеп акетип, эт базарлары менен соятын орундарга өткүзүп отурган. Казыр республиканын барлык аумагында арнайы иш-чара жүрүп жатır. Нәтижесинде 12 кылмыстык топ куркталып, 360 аса мал басы ээлерине кайтарылды. Сонымен қатар, ветеринария саласында 800-ге жуық құқық бұзушылық және ауыл шаруашылығы жануарларын жаю ережелерін бұзудың 2000-ға жуық фактісі анықталды. Бұл бағытта жұмыс жалғасуда. Әнімен қазақты әлемге танытқан Димаш тыңдармандарын ерекше жаңалығымен қуантты. Әнші жаңа стильде өзгеше образда түсірілген су жаңа бейнебаянын жарыққа шығарды. Туындының идея авторы Димаштың өзі екен, ал режиссері Ғалым Асылов. Түсірілімге Қытайдан арнайы келген 70-ке жуық маман атсалысыпты. Шығармашылық топтың айтуынша, кастингке мыңдаған адам өтініш білдірген. Түсірілім жұмыстары Алматыда болған. Бейнебаяндағы костюмдер отандық дизайнерлердің қолынан шыққан. Өнер иесі жаңа туындымен қуантып қана қоймай, тыңдармандарына ерекше байқау да ұйымдастырып жатыр. Шарт бойынша YouTube желісінде ерекше пікір жазған кез келген адам Димаштың кезекті концертіне 2 билет ұтып алады. Қазақстандық спортшы Бекзат Алмахан UFC-дегі алғашқы төбелесін өткізу үшін ақшыға аттанды. Аралас жекпе-жек шебері 3 наурызда Лас-Вегас қаласында өтетін турнирде дебют жасайды екен. Оның қарсыласы аты әлемге әйгілі файтер Хабиб Нурмагомедовтың інісі Умар Нурмагомедов. Еске сала кетейін, отандасымыз биыл қаңтар айында америкалық промоушнмен келісімшартқа отырды. Бекзат Алмахан осыған дейін октагонда жеңіл салмақ дәрежесінде атой салып еді. Кәсіпқой мансабында 18 жекпе-жек өткізіп, тек біреуінде есе жіберген. Ел азаматтары ем алу үшін жаппай Өзбекстанға ағылып жатыр. Бір айдың ішінде 1000-нан астам қазақстандық алашапанды ағайындардың медицинасына жүгінген. Кейінгі жылдары Ташкентке келуші туристердің де саны артыпты. Өзбекстанның статистика агенттігінің мәліметінше былтырдың өзінде 6,5 миллионнан астам шетелдік келсе, оның 60,000-нан астамы дертіне дауаз дегендер. Ең көп келетін Тәжікстан мен Қазақстан азаматтары екен. Президент футболшыны кешкі асқа шақырды. Франция мемлекетінің басшысы Эммануэль Макрон PSG футбол клубының ойыншысы Килиан Баппені резиденцияда қабылдайды. Кездесу кеші бүгін Елисей сарайында өтеді екен. Бұл кешкі ас негізі Қатар әмірі Шейх Тамим Бельхамад әттанидің құрметіне ұйымдастырылып отыр. Сондай-ақ Пари Сен-Жермен клубының президенті Насер Әл-Хелайфи де шақырылыпты. Айта кетейік, бұл жас футболшы Килиан Баппенің мемлекет басшысымен бірінші кездесуі емес. Бұған дейін Франция және Либерия президенттерінің арасындағы кездесуге де қатысқан. Сауд Арабия билігі Умраға барған бір топ палестиналыққа елді паналап, корольдік аумағында қалуға рұқсат етті. Бұл туралы Палестинаның сыртқы істер министрлігі мәлімдеді. Таяу шығыстағы шенділердің дерегінше, ресми Эр-Рияд Израиль шабуылының салдарынан Газа аймағына бара алмай отырған азаматтарға 6 айға дейін мемлекетте тұруға мүмкіндік беріпті. Палестиналықтар бұл шешім үшін Сауд королі Салман бен Абдул-Азизге ризашылықтарын жаудырып жатыр. Машинистсіз жүрген пойыз елді шулатты. Жылдамдықты тым асырған отарба 60 шақырым жерді өздігінен жүріп өткен. Бұл жағдай Үндістанда болған екен. Темір жол көлігі 1,5 сағат бойы жүргізушісіз жүйткіген. Қазір оның машинист жоқ кезде қалай өздігінен қозғалып кеткені анықталып жатыр. Тергеу басталып, 4 адам жұмысынан босатылып үлгерді. Палестинаға бостандық, осылай деп ұрандатқан ақштың әскери қызметкері Вашингтондағы Израиль елшілігінің алдында өз-өзін өртеп жіберді. Жергілікті төтенше жағдайлар қызметінің хабарлауынша ер азамат ауыр халде ауруханаға жеткізілген, алайда ақ халаттылар оның өмірін сақтап қала алмады. Денесінің басым бөлігін күйік шалған ол жан сақтау бөлімінде жан тапсырды. Қазір осы жайтқа қатысты Вашингтон полиция департаменті тергеу жүргізіп жатыр. Мына заман қай заман, инновацияға бай заман. Бұрындары аяғына бір жапырақ қағаз байлап хат таситын құстар естушік, енді зат таситын құстар пайда болыпты. Қазақстандық ғалымдар дәрі-дәрмекті жылдам жеткізетін гексакоптер жасап шығарды. Жаңа технология әсіресе мүмкіндігі шектеулі жандар мен зейнеткерлерге таптырмас көмек көрінеді. Толығырақ тыңнан түрен салғандармен тілдескен тілшіміз тарқатады.
Дәрі-дәрмектердің бағасы шықты деп байбалам салушы едік, енді өзі де шатым болды. Қажетті жерге мынау ақылды скоптер жеткізеді. Арқасында талай адам дер кезінде емін алып, уақыт пен көлік шығын азаймақ. Сәтбаев университетінің жас ғалымдары жаңа туындысын сынақтан өткізіп жатыр. Құрылғы әзірге ары-бері 10 шақырымға дейін самғап 500 граммды көтере алады екен. Бұл бастамасы ғана дейді авторлар. Дәр-дәрмектерді коптермен жеткізу болашақта үйреншікті іске айналуы тиіс. Өйткені COVID кезінде мұндай практиканың қажеттілігі қатты білінді. Әсіресе алыс аймақтағы ағайынға үйден шыға алмайтын мүмкіндігі шектеулі жандар мен қарт кісілерге көмектескіміз келеді. Сондықтан жетекшіміздің нұсқауымен тың жоба жолында барымызды салдық. Жобаға оқу орнының басшылығы қолдау білдіріпті. Арнайы байқау нәтижесінде гексакоптер жасау үшін 4 миллионға жуық қаржы бөлінген. Сөйтіп 6 студенттен құралған команда 6 ай бойы тер төгіпті. Алғашқы құрылғы жазық дала мен жер үйлерге арналған екен. Авторлар ары қарай дамытып, түрлендіруді жоспарлап отыр. Келесі біздің мақсаттарымыз осы қала инфраструктурасында осы бүгідерлердің барлығын айналып өтетін дрон жаңағы бағдарламасын жасау. Сонда кезгілген зәулім үйлер болсын, кезгілген микрорайондар болсын, қай этажда болмасын, кезгілген балконға дейін жеткізіп беруге мүмкіндігіміз бар. Міне сол бағытта әлі де жұмыстар көп. Әзірге әуедегі қолғанат пилоттық жоба. Ғалымдар жақсы жаңалығын цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігіне жолдапты. Қолпаштау тапсақ болды, қопаруға дайынбыз деп отыр. Айзада Оразалы, Сағындық Нарықов, Еуразия 1-ші арнасы Алматыдан. Аға көкі тамыр танысызақ көпке танылуға болады. Қолыңызда телефон мен TikTok аккаунт болса жеткілікті. Әп сәтте жұлдыз боп шыға келесі. Содан кейін сізді ел білет, кәсіпкерлер қызығып жарнамасына түсіруге асығат. Назарларыңыз басына бармақтай бақ қонып танылғандарды ұсынамыз. Осы бей жақсыстан шығар сіздерге. Жалпы, шамам келгенше қайталап, көрсетуге тырысып жатырмын. Бұл бей қазір трендте. Осы қимылдармен танылған ағамыз 52 жаста, ал мен 22-демін. Сонда арамыз 30 жас. Мына тұрған жап-жасымен белеймін деп шаршап қалдым. Ал ағамыз сондай зор энергияны қайдан алып жатыр? Өздеріңіз қараңыздаршы, күшті белейді я. Әзі жанды қалдырма, құрсаттарды қалдырма, машина мініп шу деген, қыз көрісі қу деген. Қарапайым автобус жүргізушісі, ал қазір желде жұлдыз. Саттар ағамызды Алматыда танымайтындары кем деген. Жолаушылар суретке түсіп, тыным бермейтінге ұқсайды. Бала кезінде мен негр мийіне қызығатынмын. Осы негр мийлеріне өзім армиядан келіп, отпускіге келіп. Сол кезде бір конкурс, новый год бір конкурс болып. Осы негірдің биімен өзбектің биіне бірінші орнағам. Өзім биге жақынмын дедім. Шымкентте інімнің тойы болған. Сол кезде інім тойымды біреу салып жүрген ғой. Білмеген де қарамаған да кейіннен сол. Сегіз немересі болса да атада үйге аузың бармайды. Қимылы 20 жастағы жастай ширақ. Трендке айналған биінен бөлек тағы бірнеше қимылы бар. Ендеше көріңіздер. Құда құда деп, айымызды мұдан мағады істеп қойдым әзіп құласын. Дұрыс, басқа жерді. Жаста жаға әнілерімді бой, біз ағамыз мағады істеп қалып, елді ұнасып, қылық шығар батыр деп. Маға бір бейін көрсетсіп, маға ұнаймын, мен сол бейін білі берем. Жұмыстан қайып келетім ғой, машинамен. Адам бәрін тастап, паркқа қарай қайып келетқанда, музыкам полный мошық қоямын да, сөз өзім автобусын билеп келемін. Танысыз танылды енді биімен табыс тауып жүр. Алматылық кәсіпкерлер ағамыздың биімен кәсіптерін жарнамалап жарысуда. Многие руки сами хочет танцевать, я тоже хочу танцевать. Утром встаю, музыку включаю, танцую. Музыка қосылса, қолаяғы еркіне бағынбайтындардың тағы бірі қарағандылық Севил. Жасынан жұлдызды жарқыраған қыз небәрі 6 жаста. Жақында ресейліктерді таң-тамаша қылды. Желді Севилдің әрбір видеосы трендте. Оған тамсанады, таңғалада қарайтындар көп. Жақында желде Жанерке дегенде кішкентай жұлдыз пайда болды. Тек би емес, бойында бірнеше таланты бар. Әзілдеп, әнде шырқайды. Есімім балған шайым, біз балқия, ол дұшы білік шекер бір, бұл дия, бұқта болуыңа мен бір, бұл дия.
жандар танымал болуды армандамағанда. Олар бар болған бойындағы талантын ұялмай, желде паш етіп жүр. Алдияр Айтбаев, Еуразия бірінші арнасы. Бүгінге осы ардақтағайын, арнамыздан алыстап ақпараттардан қалыс қап жүрмеңіздер. Дидарласқанша.